Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі біздің сабақтың тақырыбы магнит өрісі. Заттағы магнит өрісі электромагниттік индукция. Бүгінгі сабақта қарастырылатын сұрақтар: магниттік индукция векторы, суперпозиция принципі, Биосавар Лаплас заңы, қарапайым жүйелердің магнит өрісіндегі зарядталған бөлшектің қозғалысы, Лоренц күші, Холл эффектісі, ампер заңы, магнит өрісіндегі тоғбар борам, тоғбар рамаға әсер етуші күш моменті, магнит ағыны, магнит өрісі үшін Гаусс теоремасы, тоғбар өткізгішті магнит өрісінде орын ауыстырғанда істелетін жұмыс, магнетиктер, магнетиктердің түрлері, диамагнетиктер, парамагнетиктер, ферромагнетиктер, магниттік гистерезис, Кюри температурасы. Енді тоғбар рамаға келетін болсақ, магнит өрісінің қасиеттерін зерттеу үшін оның тоғбар жазық контурға тигізетін әсерін пайдаланамыз. Бұл контурдың өлшемдері магнит өрісін жасайтын тоғбар өткізгіштерге дейінгі қашықтықпен салыстырғанда кіші болуы тиіс. Контурдың бағыты контурды тесіп өтетін немесе контурға нормаль бірлік вектормен анықталады. Кеңістіктегі контурдың бағыты осы контурға түсірілген перпендикулярмен, яғни нормальдың бағытымен анықталады. Нормальдың бағыты оң бұранда ережесімен анықталады. Бұранданың үлгерлемелі қозғалысы тоқ бағытымен анықталса, онда бұранданың тұтқасының айналу бағыты магнит өрісінің күш сызықтарымен анықталады. Магнит өрісі тоғы бар рамаға айналмалы әсер ететіндіктен, оның магнит өрісінің бағытын анықтау үшін қолданады. Магнит өрісінің магнит стрелкасына бағыттайтын әсері өрістің бағыты болатынын көрсетеді. Магнит өрісінің бағыты рамкаға түсірілген оң нормаль бағытымен және магнит стрелкасының солтүстік полюске әсер ететін күшімен сипатталады. Магнит өрісіндегі тоғбар рамкаға қос күш әсер етеді. Айналмалы күш моменті осы нүктедегі өрістің және рамканың қасиеттеріне тәуелді болып келеді. Сонымен қатар келесі формуламен анықталады. М тең ПМ көбейтілген В. Мұндағы ПМ тоғбар рамканың магнит моментінің векторы, АВ магнит индукциясының векторы деп аталады. Егер магнит өрісіндегі берілген нүктеге әртүрлі магнит моменті бар рамканы айналдырсақ, онда оларға әртүрлі айналмалы моменттер әсерін тигізеді. Бұл жердегі М максимум бөлінген ПМ теңдеуіндегі М максимум максималды айналмалы момент. Осы қатынас тұрақты болып қалады және оны магнит индукциясы деп атайды. Магнит өрісін магнит индукциясының сызықтары арқылы бейнелейді. Магнит индукциясының сызығы дегеніміз, жанамасы әрбір нүктеде магнит индукциясы векторының V бағытымен сәйкес келетін қисықты айтады. Магнит индукциясының бағыты оң бұранда ережесімен анықталады. Бұранданың үлгерлемелі қозғалысы тоқ бағытымен келетін болса, онда бұранданың тұтқасының айналу бағыты өткізгіштің айналасында болатын магнит өрісінің күш сызықтарының бағытымен дәл келеді. И тоғбар S ауданы жазық контур үшін магнит моментінің векторы ПМ, ISN векторының үшеуінің көбейтіндісіне тең болады. Бағыты оның нормаль бағытымен сәйкес келеді. Магнит индукциясының сызықтары тұйық және тоғбар өткізгішті қамтып тұрады. Соленоидты оң қолдың алақанымен алса және төрт саусақтағы орамдағы тоқтың бағытымен орналастырса, онда бос қалған бас бармақ соленоид ішіндегі магнит өрісі сызықтарының бағытын көрсетеді. Енді ампер заңына келетін болсақ, ампер гипотезасы атомдар мен молекулалардағы электрондардың қозғалысының әсерінен денеде микроскопиялық тоқтар кездеседі. Осы микроскопиялық тоқтар өздерінің магнит өрістерін тудырады. Ал магнит индукциясының векторы дегеніміз қорытынды магнит өрісін сипаттайды. Ол барлық микро және макро тоқтар түзіле отырып, әртүрлі ортада әртүрлі шамаға ие болады.
Макротоктың тұрақты мәнінде, бірақ әртүрлі ортада индукция әртүрлі болуы мүмкін. Ал кернеулік электр аш макротоктағы магнит өрісін сипаттайды. В мен аштың байланыстарын қарайтын болсақ, В тен мю мю ноль аш. Мұндай байланысты бір текті изотопты орта үшін жазуға болады. Мұндағы мю ноль магнит тұрақтысы, ол 4 пе 10 минус 7 дәрежесі генри бөлінген метрге тең болады. Ал мю бұл өлшемсіз шама ортаның магнит өтімділігі деп аталады. Ол аш макротоқтың магнит өрісі ортаның микротоқтар өрісі себебінен неше есе күшейетінін көрсетеді. Ал енді суперпозиция принципіне келетін болсақ, қорытынды өрістің магнит индукциясы жеке құрастырылған өрістердің магнит индукцияларының векторлық қосындысына тең болады. Яғни экранда көрсетілгендей V тең қосынды VI векторының қосындысына тең, және мына суретте көрсетілген бізге қарама-қарсы бағыттағы I1, I2, ұзын бойынан тоғытып жатқан өткізгіш берілген. Осы екі өткізгіштің А нүктесіндегі индукция векторы I1-2-нің жеке-жеке V1-V2 А нүктесіндегі индукция векторларының векторлық қосындысы V векторына тең болады. B сабар Лаплас саны және оның өрістерді есептеудегі қолданылуы. А нүктесінде өрістің индукциясын DV анықтайтын болса, осы индукция тоғы I белгілі бір R ара қашықтықта орналасқан DE өткізгіштің элементі арқылы жүргізіледі, яғни экранда суретте көрсетілгендей. Векторлық түрде индукция μ0,4π, I, DL, R бөлінген R кубқа тең болады. Егер осы жерде DL элемент пен R ара қашықтық векторларын, векторлық көбейтіндісін скаляр түрде жазатын болсақ, онда DL көбейтілген R синус альфаны береді. Бұл кезде бөліміндегі R кубтың бір R қысқарып кетеді. Сонда скаляр түріндегі формула мына түрде болады. DL және R векторы құрастырылған жазықтыққа векторы DV перпендикуляр орналасады. Түзу тоқтың магнит өрісін есептеген кезде осы биосабар Лаплас санын қолданып, және экранда суретте көрсетілгендей R, DL элементтерді келесі түрдегі формулалар арқылы түрлендіретін болсақ, және индукция векторын анықтау үшін өрнектің екі жағында интегралдап, оның шегін 0-ден бұрыш альфа арқылы 0-ден пиге дейінгі аралықта интегралын анықтайтын болсақ, онда бізде түзу тоқтың магнит өрісі μ0 μ2 I бөлінген 4πr-ге тең болады. Ал тоғы бар дөңгелек өткізгіштің ортасындағы магнит өрісін есептесек, оны да тағы осы жолмен қарастырамыз, бірақ бұл жерде синус альфа 1-ге тең болады, ал кішкентай әрі үлкен әрге тең болады, және индукцияны табу үшін өрнектің екі жағында интегралдаймыз, сол кезде тоғы бар дөңгелек өткізгіштің ортасындағы магнит өрісінің кернеулігі μ0I бөлінген 2r-ге тең болады. Енді ампер заңы. Ампер күші бұл магнит өрісінде орналасқан өткізгішке әсер ететін күшті береді, және ол күшті ампер күші деп атайды. Ол күштің шамасы I, DL және V векторларының векторлық көбейтіндісіне тең болады. Скаляр түрінде жазатын болсақ, DF тең I, V, DL синус альфа. Ампер күшінің бағыты сол қол ережесімен анықталады. Егер сол қолдың алақанын V индукция векторы генетінде етіп орналастырса, ал төрт саусақты өткізгіштегі тоқтың бағытымен орналастырса, онда бас бармақтың бағыты ампер күшінің бағытын көрсетеді. Параллель тоқтардың өзара әрекеттесуінде ампер сипаттады, яғни бойынан тоғытып жатқан I1, I2 өткізгіштер, олар бағыттас әрі қарама-қарсы орналасуы мүмкін. Олар бір-бірінен R қашықтықта орналасса, екеуі тарапынан бір-біріне F2-1 және F1-2 күштер әсер етеді десек, бұл күштер шама жағынан өзара тең болады, және оның мәндері
Дэр тен ми ми ноль екі айбір айекі дэл бөлінген төрт би эрге тен болады. Егер тоғы бір өткізгіштердің тоқтары бір бақытта болса, онда олар өзара тартылады, ал егер бақыттары қарама қарсы болса, онда олар бірін-бірі тебеді. Келесі магнит тұрақтылығы, яғни тоғы бар екі параллель өткізгіште вакуумда орналасса, мю бірге тең болады. Сонымен қатар тоқ күштерін 1 ампер, ара қашықтықты 1 метр деп есептейтін болсақ, DF-тің DL-ге қатынасы 2 көбейтілген, оның минус 7 дәрежесі ньютон бөлінген метрге тең болады. Осы шамаларды формулаға қою арқылы келесі мәнді табамыз, яғни мю мю нольді. Мю 0, 4 пи 10 минус 7 дәрежесі кенри бөлінген метрді береді екен. Магнит индукциясы мен магнит өрісі кернеулігінің өлшем бірліктеріне келетін болсақ, индукцияның өлшем бірлігі тесла, ал кернеуліктің өлшем бірлігі ампер бөлінген метрді қабылдайды. Келесі толықтық заңы. Тұйықталған контурмен алынған интеграл V векторының циркуляциясымен анықталады. Яғни VDL көбейтіндісінің L бойынша тұйық интегралы VLDL тұйық L бойынша тұйық интегралына тең болады, және ол өз кезегінде өткізгіштегі тоқтардың қосындысына тең болады. Кез келген тұйық контур арқылы қоршалған тоқтардың қосындысы мен магнит тұрақтысының көбейтіндісі вектордың циркуляциясымен анықталады. Соленоидтың магнит өрісін есептейтін болсақ, онда μ0ni бөлінген L-ге тең болады. Мұндағы N соленоидтағы орам саны, L соленоидтың ұзындығы. Ал тороидтың өрісі μ0ni бөлінген 2πr. Бұл жердегі N жаңағыдай орам саны, R ол тороидтың радиусы. Енді магнит ағыны. Бейс ауданы арқылы өткен магнит индукциясының ағынын магнит ағыны деп атаймыз, және ол DF әрпімен белгіленеді. Ол DS пен V индукция векторының векторлық көбейтіндісіне тең болады. Бұл жердегі V деп отырғанымыз VN, және оны V косинус альфамен беретін болсақ, ал DS ауданға түрліген нормальға V вектордың проекциясы арқылы көрнектейтін болсақ, онда DS векторы DS көбейтілген N нормаль векторының көбейтіндісіне тең болады. Бұдан магнит ағыны VDS косинус альфаға тең екендігі шығады. Альфа деп отырғанымыз нормаль мен индукция векторының арасындағы бұрышты береді. Тоғы бар өткізгіштің қозғалғандағы жұмысы. Яғни экранда суретте көрсетілгендей, магнит өрісінде орналасқан, бойынан тоқ өтіп жатқан өткізгішті DX шамаға орналастыратын болсақ, онда магнит өрісінің атқару жұмысы DA жалпы FDX-қа тең болады. Бұл жердегі F-ті ампер заңына сәйкес IVL-ті жазатын болсақ, L мен DX-тің көбейтіндісін DS ауданға теңестірсек, және VDS-тің көбейтіндісін біз алдыңғы неде айтып кеткенде DF-пен түрлендіреміз. Олай болса, магнит өрісінің атқару жұмысы DAI DF-ке тең болады. Тоғы бар орамдық орналастыру кезіндегі жұмысын есептейтін болсақ, онда бізде DAI DF2-DF1. Яғни магнит ағынның айырмаларына тең болады. Қозғалушы зарядтардың магнит өрісі M бақылайтын нүктедегі тұрақты жылдамдықпен қозғалатын Q нүктелік зарядтың индукциясын есептейтін болсақ, магнит индукциясы векторлық түрде мына теңдеумен анықталады. Ал магнит индукциясының модулі скаляр мәні келесі теңдеу, яғни ол жылдамдығына зарядтың және оның зарядтың шамасына және ол ара қашықтықтың квадратына кері пропорционал. Лоренц күші. Қозғалыстағы зарядқа әсер ететін күшті магнит өрісінің күші Лоренц күші деп аталады. Лоренц күші бұл F Лоренц векторлық түрде жазатын болсақ, Q
в вектор, в жылдамдық вектор мен индукция векторының векторлық көбейтіндісіне тең болады. Скаляр түрінде жазатын болсақ, F Lorentz Q V V синус альфаны береді. Және бұл да сол қол ережесімен анықталады бағыты. Егер сол қолдың алақанын в индукция векторы генетінде етіп орналастырса, ал 4 саусақты жылдамдық векторы бойымен жіберсе, онда керілген бас бармақ оң зарядқа әсер ететін күштің бағытын көрсетеді. Зарядталған бөлшектердің магнит өрісіндегі қозғалысы магнит индукция сызықтарының бойымен бағытталады. Бөлшектер бір қалыпты және түзу сызықпен қозғалады. Магнит индукциясының векторына перпендикуляр ілінетін болса, зарядталған бөлшек онда бөлшектер шеңбер бойымен қозғалады. Шеңбер бойымен қозғалған кездегі бөлшектің айналу периоды 2πm бөлінген v көбейтілген q-ға тең болады. Ал шеңбер бойымен қозғалған кездегі радиусы m көбейтілген v бөлінген q көбейтілген индукция векторына тең болады. Ал магнит өрісіндегі зарядталған бөлшек индукция векторына қиғаш бағытталған болса, онда бөлшек сызықтың бойымен қозғалады да, ал бұранданың өзі магнит өрісіне параллель қозғалады. Бұрғы сызығының қадамы H V-ға, V мен периодтың көбейтіндісіне, векторлық көбейтіндісіне тең болады, және ол VT косинус альфаны береді. Ал бұрғы сызығының радиусы алдыңғы көрнектегідей MV бөлінген QV-ға тең болады. Енді Hall эффектісі. В магнит өрісінің ішінде орналасқан металл немесе жартылай өткізгіште тығыздығы G-ға тең электр тоғының пайда болуын Hall эффектісі деп атайды. Осы электр тоғының бағыты V және G-ге перпендикуляр бағытта болады. Hall-дың потенциал айырымдары дельта фи 1 бөлінген ен көбейтілген ив бөлінген д-ға тең болады. Бұл жердегі 1 бөлінген ен шамасын эрге теңестіреді және оны Холл тұрақтысы деп атайды. Олай болса дельта фи эр ив бөлінген д-ға тең. Бұл жердегі д деп отырғанымыз пластинканың қалыңдығы, н электрондардың шоғырлануы немесе концентрациясы. Енді келесі заттардың магниттік қасиеттерін қарастырғанда, біз оларды магнетик деп атаймыз. Барлық заттарды сыртқы магнит өрісіне енгізгенде, олар азды көпті магниттеледі. Яғни заттар сыртқы магнит өрісінде өзінің меншікті магнит өрісін тудырады. Заттар магниттік қасиеттеріне байланысты үшке бөлінеді. Диамагнетиктер. Диамагнетиктердің меншікті магнит өрісі сыртқы магнит өрісіне қарсы бағытталады. Нәтижесінде диамагнетиктердегі магнит өрісі сыртқы магнит өрісінен кем болады. Ал парамагнетиктер меншікті магнит өрісі сыртқы магнит өрісімен бағыттас болатын заттар. Нәтижесінде парамагнетиктердегі магнит өрісі сыртқы магнит өрісінен үлкен болады. Ал ферромагнетиктер сыртқы магнит өрісін көп есе күшейтеді. Енді магниттік истерезис. Сулану истерезисі 3 фазалы сулану параметрінің көлбеу қатты зат бетінде су тамшысы жылжуының баяулауын көрсетеді. Минерал беті неғұрлым жақсы суланса, жылжу жылдамдығы өсе түседі. Демек, бұл құрылыс минерал бетінің сулану дәрежесін, сонымен қатар шеткі қалыптарының арасындағы траекторияның бір қалыпты еместігін сипаттайды. Осы экранда суретте көрсетілгенде бейнеленеді. Истерезис ілмегі шамалардың осылайша байланысы барлық истерезистерге тән қасиет. Енді келесі Кюри температурасына келетін болсақ, екінші текті фазалық өту температурасының жалпы аты Кюри температурасы дегеніміз. Ферромагнетиктің парамагнетикке фазалық өту температурасы, сонымен қатар сегмент электриктердегі өздігінен болатын поляризация жоғалатын температура. Бұл Кюри заңы кейбір парамагнетиктердің меншікті магниттік алғырлығының температурамен байланысын С бөлінген Т түрінде өрнектейтін заң. Мұндағы Т температура абсолютті, яғни келвинмен өлшенетін С Кюри тұрақтысы. Бұл заңды Кюри ашты. Q
Кюри заңына кейбір газдар, мысалы, оттек, азот тотығы сияқты, сонымен қатар сілтілі металдардың бұлы, және сирек кездесетін элементтердің парамагнетиктік тұздарының сұйық ертінділері мен кристалдық күйдегі кейбір парамагнетик тұздар бағынады. Кюри заңының классикалық теориясы бір-бірімен әлсіз әсерлесетін магниттік диполь моменті бар атомдар, молекулалар, не иондар жүйесін статикалық тұрғыдан қарауға негізделген. Ал төменгі температура мен күшті магнит өрісіндегі заттар Кюри заңына бағынбайды. Кюри нүктесі екінші ретті фазалық өзгеріс температура. Ка нүктесінде ферромагнетиктік заттар Кюри температурасында өздерінің ерекше магниттік қасиеттерін жоғалтады да, кәдімгі парамагнетиктер сияқты болады. Бұл нүкте Кюри температурасы деп те аталады. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталады. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.